Эфирге сунулар студияга Елизавета Васильева үтөкөйдөн. Парламентке бултур сере туганы уну Кыргызстандын бапроун тарттылар. Сүз бастын уячыга сүзтү тыйынча оголор сырдыкка сердир педагогтарга анал премия локтонду. Амма акционерлик общества 2 сылын сүйү бурдугун Покровкага белемнир тилде туганан кеңи бериге. Gornay odunu nehilegde loqtoqtor ukrenge tığınçı tergenden programma kattan joğus parkı tututun sekistiler. Ontan tatalar bir doydul ahtıra Moskvağa öksükülalik söy kömüs oğar sığıttılar. Parlamentin bultur seri tuhanı onu Karıstağın gen tögürük ostuol ıtılında. Münyağı sir sığına ıtıgar ayılqa baygırın ekologiyağa ses komitet sılayın ıttı. Республикага бултур сери схематын бекергетер структураны 2-нчи уансылла коңгор буттыра манна 337 тухана ачы кирсере. Интен 203-те кутугу агыяк санна омук болар. Бул 6 көңүлдер серинин сүрбөбес улуста бекергетен тураллар. 12-нчи 12 сылтын сагылан республика сергер отугар территориядагы кыл сүйлү бултаган терейнин оңор буттыра. Мерген схеманы тобулуу обстваны жүйлү ахар схема колундагына сери бекергетиге аукцион сагыланыга. Манын хакимитет президенти Сахаминов Анасиев этеринен саңа бередекке улугуран сер ийине кычын Sübünün uluz bağlıktara dolgu yıldıran bildirirler. Bu dokumen bar bollağına, bu dokumen mıtın yıldarxan bigergeter, otçoğu, bihge federalney, Ministerstvo prirodnykh resursov i ekologiye, Rossiyattan, bu tuyaqta kıldargı, onna kuotalınar kıldargı ılar kuota vıt, onna lisenziye vıt ulatır. Bu dokumen mıt oğuk bolan bilgen zimne maşrutuna uçu otarı tümügünen ılhan de bıt. Hatta iskı ıq bıt, potensial bıt ken. Olayın bu hürlün dokumen bulput, eserin onu bulputun karıstağın öpkü tuğanarga analıq dokumen. Bütek sukkağa sıxısır gerek 2-nce 905'in kihe koronavirusundan sotulunna, ondan 4-nce 630 kihe ütüverdi. 97 kihe balığa girdi, vaksina bastığı kampanyanın nehiliyine ağın bir birgen alla. Ondan eri vaksinasyonu 133 anar 4-nce kihe asta. На настоящий момент оперативными штабами на местах принимается решение в каждом районе индивидуально о работе средних учебных заведений, о работе школ, об работе кружков дополнительного образования. Но во всех случаях руководители учреждения знают о своей обязанности строгого соблюдения санитарно-эпидемиологических правил допуска детей, которые связаны как с ежедневной термометрией, так и, соответственно, санитарной обработкой помещений. В республике продолжается санитарная обработка помещений торговых центров по понедельникам и вторникам по соответствующему графику, а также дезинфекция подъездов и автотранспорта. Çorapçı Selinitiger Sağqıl Kenne Lorur Celerge Etini Beri Tünleri Itilinna Mutuğunun Anna Simeonova Sürjetgör Körüyorum. Terültelerde nehleniyetten John Kümeğe taksan grafik bıhıtınan uçastaklarına naraksan küştüye gole vardı. Tullukçan uyan ilahetleri tüyünleri iti esastan tımnı gölülür ercanı attılar. Kümeğe kelbit tahtatağı komünalde kahestivo ilahetleri anal turbanı ireret tehnikanı tohanan köcüs tehtü gülü liğamsın sıldanlar. Tahtatan beğe altı olan kelen ilahepit. Kaya koy uançatkalı. Zapadınay bu erilik cenge cüpüt. Onu yuhan nara ıgılırı kastığılı. Yere büpet. Diğer instrument var. Ona bu hıltar maksını çöyüm. Tüggendik hıltar, yere yere. Manastriyev'te cekergen sakal taksatın kıtta jeyte hıgar turar Timir Ohoktorun attan onlu holbonan kıl mütçü jeylerin tonguttan bıyharıklar. Tüyün rakşı biter bulan min oğlum tüyün bir iki ağanız var nabda. Turun turun bara turun turba toğı var bıt inyene sistemi uda bata bara akallı. Ненен тоңоп кытта лапы тұрыңыт. Оғылы күнің бату ғындарын ендеген түліпен әбдер ұнығықтан мұт. Онтан қаямы тұл қаяу тұт. Оқпыдың жаразы сүйрен қолым тиен кәлі өлетті тө көңілді. Көйін ағатына нікке мұнды сүйрен көті. Бұл система ұғы күтан қаян барытын ұнды қаямыт. Деті үкі чағын болыман бейді қолбандықты. Жекерген ағабағылыға білігін жияға керер тұрбаға оларын қалан тоңбұтын иререр түбгер сылжар. Бұл құрды көсе дағыны белділен ұларға ететіні беріге тұрбалары ирері үлеті салғанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі.
Bugün правительство горной лугар нагиленье нигер отчетата. Отчет видео конференция нигер итланда. Тирэхэн сүрін спикерінен Сахар Республикатын президентілін басығы солбиячы Дмитрий Берников болла. Улус тоғыс нелегіттен алты нелег куяр ситимен нөңгөе меститтен кытынна, отчет кемегер горны лугар бұсылға тоғылар иылар тұтулар бұла анамыттарын туғынан етендерділер. Улус әлбә қайыты YouTube, WhatsApp, онна Instagram площадкалардан кирбіде белетінер. Улус жағалтатын, онна нелегтер жағалталарын, Instagram-ларынан, страницаларынан, аккаунтларынан болла, онна оны тағынан YouTube каналынан бірдігес НВК филиалын каналынан ұтылынна. Тұн бұ бігі үйретем көрір бүтінен күтчавыта ағыс сүйіс кейі бұ отчоту көрді ұйытті. Опсы сүйістен тақса ұйыты әтей кейді. Сүйіз бастығы ұйатшыға сүйісті түгінші. Оғдырыр дүккесердер айымнила ғүлілі педагогтарға анал біремия лоқтынны. Қаршынан өйбілі чулу чықталарға қайдақ анықтарай. Сейлі коллегам Екатерина Мосова сюжетігір. Good morning, children. Good morning, teacher. How are you? Оғылыры күтті Англия тұлынан әйіғастик әғірділіген Варвар Василевна ұруаға сағыланыр. Кені жекузгай куарат 18 нөмірдеяқ осколатығар, қарыз тәсірі қалбарай баққа 900 тұлын ұғыяр. Үшудал идетін ұжуырынан салғырыттан сәмәр кен тұттыр. Әбәте, иете, әжидірі оны кені қолбон 134 тұлы үйерағай кетігер анабыттыр. Варвара Василевна бұлырын сақасырын әрелі дейін үрдіг аты ұлбыта. Өріне әтшідірі омық тұлын олимпиадаларғар, научный практический конференцияларға бастылылар. Бұлырын бәйем бәхес кластан сағалан класс, үйрәппет класспын выпустабытым. Бұйыл кенелер номно үрдіг өреққа бастығы курсқа үйеріне қаджалылар. Әлбәғ оғы центральны үйрәққа қадығыр кеттілер. Санкт-Петербург ұраққа, Москваға, оны Владивостокқа, Томскайға стихіләқті үйеріне қаджалылар. Оғай мақ үрдік үктелге тақсарын тұғығар ұйатшы үксе іс сүрағыттен кіғалдар. Үйеретер тақайар арас неманы толқұйдан айымелақтық туғанар. Оны өсе кенетер тұғыттан республикаға сүйіз бастың ұйатшы талылыға, итені кенлерге сүйісті түгінші тұттарылыға. Біремие сүймердейін түмігінен анынығы жол көрі конкурсқа ұшталар әрі болбаққа, атын салаларға оғылыры күтті алдығар педагог үйрақтайақтар күт талдыра турайдан мат. Культура министерствадан үйінен үйінен үлелер, үскусты осколалары әлбәқтері республика үрдінен алар болаққа. Отын ол жандарын білен тұрар әме олары күтір үлелелер, бейлер әме программалы ақтар. Ол күрдік тренер преподавателер әме ақтана қанады. Келер әме спорт әйгетер, спорт министерствадығар сұғаннақ жандар. Барыларын көгілі, өреғарий сайдыдығар, бұл оғыны сайынларыға, әлбәқсі тегілі педагогичті өліхеттер бет күттіқтара дейін әрене бейін. Республикадағы көріуге 5 сылтан ағаяға суық үлелер ұйатшы кірсияға, бастыңы бұхарарға кені үтчаты иітер өретер суала бұашара ойытшы тұтылуаға. Оғылар күйілірі, сетігілірі білден тұран үшіаттанылыға. Бұл конкурсы түн үбілен бұе қатерен ұтар акционерный общества Роснефтегаз бұе үнекеге оғылар сайдыларын фондата әмекі ғолайтшы бұхыттан болар. Онын бұе бұ фондың үбін ұламыт қаспейді үшталға кердіқтәқ бұд. Сүйісті түгіншілақ біремие тұғынан білігін осқоларға кеніні кәстелілер, конкурс ірдебілерін жүйілігін әрелілер. Куваталарынан үлігінілер, ұлыстарынан құрдық үйәе білігі үш кувата берілден тұрар. Ол бұғынан манна тоғыз кейлақ комиссия тірілден үлілігтәк. Маннық күріқтір үлігі әдір үштіларға ұлаған стимул, бәйелерін көрілерге, рістейлерге сайдағын болыр. Сақа асысығыр тәрілігі сүйі сылығыр туғайан үштіларға маннық өбіл үкі бүк суалталағын әтелдір. Сүйіз бастың ұғыячыны талығыға сүймердәйінге документары ғана саяпқалары құлын тұтар ұйттан ұлғақтырам, жауаны түміге номнуы мұсыстар ұйға білдеған. Ол түмігерде сүйіз бастың ұғыячыға сүйісті түгінші тұттырылыға. Екатерина Мосова, Жұлыстан Некентьев, Жекускай. Амалуғын Покровка нелегер амма акционерный обзастыба 2 сылын сүйі бұрдығын беремдер. Аспыт сыл төйді Куран болар қайыстыба 1 бағыныттан гектартын 30 центнер әбей ғыл бұда.
Сөйү бүрдүгүн белемнеңге аммалыгын бары бүрдүгүнөн жарыктанар хайысты балара кыттыган жарыктаналлар. Сүрөнүлөтүн амма акционерне обсустыба тарийен үлөлөтөр. Бүрдү хайысты бата сылга тыгынча тоннаны оңороруттан 500 тоннатын хайысты баларга 500 нейленяга атылыр. Маны теңге кенники кемге амма бүрдүгүтөн оңолубут эби халыгы атын улустар сөбүлөн атылар болдулар. Мөкөмөтөр буланы эти торакпы буланы ичмен кирер, теселегене кирер, эвес кирер. Ona otan specializirovanı tok dabavka premixten dabavkanın killere bit. Eti dabavka bulan atan ınaqtarga da anı kurusalaga da heminelaga da hep tübeher dabavka kayıbıt. Ona otan karmava esul killere bit. Ona otan birgin kıhıngı hamay üşüyden mel. Мел келдерәбет. Ачаны бу нучылы тәкне стойлыбы нахтырга ди. Аны сөп тәктүк. Дабак. Обсысты баскалатыр әргәрәннәр билеген саңа тутуыны әрәйәлләр. Билеген хомыллы бут бурдук ыскылакка баппакка тарджа хараллан турар. Сайнырык бит дивит. Билеген булан там бу бир ыскылат бутын кеми кормалы бут конду цех. Тон өсө бир ыскылат оңрук тәкпит. Буламыт нонук. Оно тон беге сө семенной бүгетнен сө семер астыбыт. Олен була тон ике склад, бир семенной склад, бир окаме корон склад оңрактапты. Онтон анахтаг сөйүлөк жон алоктаг оңорон тахары продукциятын сеңереннер жыл бу кемегер сөйүлөргер эби аз курду береннер абраммыттар. Погоровкатан би бурдугулалар бут, туктан бут, дыры билен калам бут бурдугу. Онна уже синаш инкенер уже туктан туралар, хатен туралар чакырдан синаш бутна алдыктак бут. Ол бия халыхан кеме болар ол синаш. Бұрдық бұтыр дағыны экономия болар, онына сүйі түрі бүтін кәне, онына бұр асқылығы ола үшігі ас, әбі әлік ас. Бұрдық ағайысты бәті Никитин үлетін сайынларан, республика бәрі ұлыстарын алықтағы бұрдығынан қатшиярға сыл сорок тұр орынар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сағат Елебейдіне Амма. Нам қатыргар үлелей тұрбуд спорт сала қарбақ тұрқтағынан аспыт сылғы өлетін тоқтапыда. Онуға лұқтоғын елейіне көғілейінен өйір программы қалғаттан тақсырға түйік үз болла. Қатырықтар қайдан жағымыттарын Нүрген Романова кепсияға. Нәхилиенне ыччаты түмер спорт салага өрсылларга норвот айымитын жете эмие үлелий турбута. Онон бу же WhatsApp-лыгаттан нәхиле кологор бары кыга берер сүрүн эбиек үлете атактанмыта. Жаманыха олоктоктор турор сууларынан олоктоок нәхиленне көгөлөһүнүн өйүр государственный программага кыттан нәхиле көстүлөк силигер турар урукку начарный школаны өрөмүөннөн сөргүтөн Опсай кыхалга быстак кемгеде боллар быхарылынна. Саңардылыбы жеот бир кохун ыччат бас билетигер бердилер. Спортивный курорттарга соседты чугас нелектер кемелеринен алар спорт залыры тахамын жарктанабыт. Эветер же атын уник улахан футбол, волейбол, баскетбол им болагана улахан залы аханына такабыт. Антан караке хоус көрүн болагана бэбит топпатар зал бутар жарктанайчыкты. То оскола залыгер. Быйыл намылуғығар қатырық чулу ола Максим Амосов сыла биллерілінне. Биллен турар кіні үбілөйдәк сылын, онна саха асы сыр төріттен біте сүз сыллақ бәле тірәхінлерге бәлемдені үлете, бары түнен күзге барықтақ. Бұт ола үлелерге сыньянарға табығастан жиға, атында апсесіні түмсүйлер, бәтірән сәбиеті, мау ар тәрілті, нұрот айымытын жеті кейрен тірәхіннәк үлі қамнас ұтылы. Бірлен тұрарыттың бігі бұ көрідер бүтін емей тұғына бұт, қырақи камеріне тірәхетнері, онына спортивный остол ойнулары, тенниска ойнулар, бильярдылар. Руккаттан дағыны бары кіттіғын олар өртебет өрі еқпіт. Оның мантан антақ өлейбік қамнас бұд бараты кіттігас, үлләқтік әйләқтік, оныттың бұй үбілі дәқсіл бұтығыр. Тағарылақ өліне түйі дағыны қатчық бар бұл бұты дейін өлелекпік қамнық бұт дейін әрі Отын қарба қақсаныңыр кербет спорт саланы бұсылға көтір өқтірі. Олынығыр бұ местеға культурнай, спортивнай, әлбі қаңыны оңырыр барыға кейін тұтылуға. Онын саңа тұтуы олыққа керер дейірі, олықтоқ нәхеленек өғіләхінен өйір ғыздарсыны программының өңғылы бұд жеуат, бары үліға олықтоқтыру түмет арды. Нүрген Арманова, Индикетик Рашапкин, Сақа Телевденете, Намылуға. Онтон горной лугун бир улухан нелеге одуну хааспыт сылга үгүс кейин кабанна улени ыппыта. Үле үтөтүмүктерин туунан келер материалга. Эки тыынча сүрбө бир сылга горной лугун жаалта токоголен хас бирди нелектер сыл устата ыппыт үлелерин түмен бастын муниципальный терилди күрөгү ытта. Манна тёрдон бие сыын алахынга логоран одуну нелеге кыйлак таксан 3 миллион солко байы тутта. Бу катчынын отон беги өрөлдөк баарылык вакыт турбут. Сайынгы уут бадыпыр уадын сагылык бет, оннаттан
Badavos üretiyor miyet okuyda balar. Bilir ki kurdu otam onunla hangi kamanda lider, onun balına erçim ne kamanda diye kurduk. Doğ par barı kayıskalarından barından da kisenler. Sılı bıha bu kriteriden barıdan gören olur butlara. Kanı kriteriga karatık bölüm örtüden bir bitlerin tupsara nihenigin onluğundan ton obsetimigar bastan tağıstılar. Odunlar nehelektirin tupsuhtugar ülelere manan eremin urdanmad. Anı köhüngetten 900 çeke kvadratı metre yenneğ, joğuz sinyalan parkalanıqtıra. Bu tığınca tergen federalnay bırayıkkı ulaqan sümerdehine ahan kıyılağ bol bütterin tümüger. 12 milyon summalağ öybül üpterinin setihildi. Abı 12, kıttaçıttan 4-9 kıyılağ hegerkeremi sürdağın öybül büt. Onun otunu kitinci ölbekke halde beyeğe sayın artık tölbağa mini park tutuluktak. Onun atın bu beyin ehlik bir loktaklara eder dinemenliğin aktivine sınyanlar şiddetlere, şiddetlere keyni gördür. Odunular nehelektere tupsan saydan jono sergete ologun tahama ürdürger, keyin siritten itağaha soğuk bulutugar, ıhtar ülelere xaya da tığ nehelektergar ütüye xolobor bolar. Adliana Tıstırova, Mikhail Mardavskoy, Mihuta, Guarnay. Сахау Усран литература тентритече Суряче Бейет Белюхек Алексей Алексеевич Кулаковский Эксикуляксой Байыл төрәбидә сүстүрдән 5 ела. Бер дойдулак тартаттылар Москва куракка кени көмүсүн огар сүгүрүдүләр. Жылга кытаны кыягынан улу кибит төксөкүләк өлөксөй көмүсүн ого төрәбит тириттен бидан Ирак Москва курат клубы хатыгар караллысыдар. Бер дойдулак тара келлилерре бу ытык сири бу аспаттар. Бу күннәргә тататагын рота имтин җетен үлеһиттере вонна уран тарбактак мастердар сүгүрген астылар. Манна кинләре кытта Москвага йөренер өксөкүләк өлөксөй кос-кос сеннәре сылҗыстылар. Быел Алексей Алексеевич төрәбит сүстүрдән 5 ела. Аны беле Милитирге, республикага, таттага улган кең билемнени үлете болу турарын билебет. Бутерәген республика үтгәр, нәйде үтгәр. Улган солтылак булырын әренемен. Мас уга нурот мастера сөйдер чәрен өксөкүлө көлөксөс жанларын кытта каста да ыкса алтыгын үлелебет. Амыдай алагар мемориальный комплекс тутутун ордук истинник ахтар. Sergit diyor altan katayım onu bütün onunla yoksa kulağ olur görüm ya mas belirleri bakak mahı in sırada kompleks onu bıput onunla valla tavla halde tıkar arkaya piskap buldukça girmen var ete onunla sorunum Allah onunla da korut arkitektara Ivan Öşeşegi'nin skulptör Semen Kirilovich Prokopiev bugün bağlar da. Ulu kihibit süs Jordan 5 yılın tuğalar übülüü dağ sılıgar, ügü sörütte hüle ıtılları torumlanar. Bılatın oyunuskay bilete bitini, sağı serigar sorukka sorullu bu tıl ügehe, tıl kohana, ayar sana ilbihe, öksökülü hüvetitten ila yüzke bite diyen barı etiyahtere. Paraskovya Tatarinova, Sağı Televidiniyete, Moskova. Sonu salgıbın Kultura Nacionalne Brayegetinden köhes ılcan Elbeğ öngönün oror kulturna kini ola beder avtoklubu ılıqtağ 5 uluğu bağırdılar. Anıgı kemge söptü bəhər oborudovaninin qatçılıbı texnikanı bülü, ühe bülü, u saldanınla amma lustra tutuqtıra. Onun tenge jukusqa gəmi. Programma Respublikağa bastıqıtın ülelir, mannanan federalne büdjetin sürbe üsulay 4 dəhətəyə milyon körülübüd. Ondan Respublika qanıtıdan 236 dayınca solko baytırılıbıda. Раз Сергей Ахан этергелы көрдөрөн концерт көрдөрөн барага спектакль көрдөрөн барага терилибит звукта уатта оны артисттер гыняктан хиддах апта площадкалар болуктак бир республика бетер бу эгега төт олак болур механа бар чөп болу дегенибин тоже дагынан биги үгүс бебит терендер битин культура эгетин кене ыгык биттан сакалан кора сакалар ар болак битна баратын рас кунуга кетебит рас кунуга таккан түлге тери як сорго бу кеңе көчүстөк болуктар деген бебит сабагалан көрөбүт. Жокусыга бесегер мастерислинге 400 сандойду чемпионатын ыдар тугунан Элдар ханы жагалы таарда. Көрөктеге 500 дойдуттан кыттачылар агалар тугунан кепсети бара турар. Мажиналар 14 киле карасан көн көрсөктөрө Россия сүмерде мен командатын составы быйыл музустарга Казанга булукта чемпионат кенде баарлыгы. Онтон республика мажиналары сахасырын чемпионаты гар сүмерде нектере. Аны сайындылык таа чемпионатка дойду спорт министрин Олег Матыцыны, Америка атлетин Мартин Лицингердылар. Ыңрынысы Арнольд Шварценеггерге
тоқтылар. Аңды үйді чемпионата Сақасыр Сүйсілгарнанығы турнир триумф спорт комплексі ка болуға. Мұнтон үз қытыңға аңды үйді абсолютный чемпионатын тәрері бұланылыр. Бұры білдерге Сақасыры бүтін Росетаға күңі спорт көріңін күнігер күттіғыға. Кейін қораққа білімдіне сағаланына. Сайсыры көрге ағас қалан аңдыңғар қанқылыр сір үлелейін сағылабыта 4 күн болды. Маңын әлейінеға табғастақ болуын ден бару слобияны тәрембіттер. Қанқы олар сар пунтан сағылан сылас кафаға тие барыта бар. Күн бұғын күн көті-көті ұқытан бөғір көтөлілір. Аспыт сылға маңынан 5 тонна ұғы барадар әбіт болағына бұйы 10 тонна ұғынды көті оқтара. Қанқылыр сир опса ене 2 артығынша квадратный метраға тәңні әр. Бұл білірін декабрьттен ұжы мәлімнен сағыла ұппыт. Январь бірағынне қаңа жыл кәніттен ұжы керен үлілен керен бар ұппыт. Онына бұл февраль түрдігі әрген ұжы қатауқыт бәлем болбыта. Бес жығылаттан антын ағылламыт ұжы бұл жонлары барыларын ұңырабыт. Кәлен қата ағыла, ебе салғынға. Онатан кеха кәлі қытына освещенията мия әбілден бербіте, алтта хүйіс лампы үләлі тұрар. Ол кехатын алыс қырығы бай, онына қытағылырға интересінен болар. Сонлы манан түміктөбін салғы Чакур Гаврилев білемнен тағарар сәмсі тыл ден бір етін көрің әтенге болуын көрсе оқанері. Үте күн болуын. Арғаттан аргерін күрдіксен бір арге тұрар. Намыры ханаты оқ арай, Францияттан макурон кәлін, едені ары ғымнатта дейқа. Кене қатыңыр көксін, тұл хем бір көңі үреді соқты ден, халғы кәтән көрек бүт. Білдер көстір аптыратығаттақ бұлым бер ағатшыларын қоматан тұрар. О күрдік құлығыр алғас тен аттан, Арасия Украина хабат үсті ден, нуамас оған бараннар, онтықадан хоттор бұттар, аны бұрастығының ден, айман бұттар. Ола ата бұ жон бейтер чақчы Россия әлейден әрәдден білімден біттер. Бейтер әме құмылталақ хорион информационны әлейге оқ құрдук оңыстан оңыр олдар. Тыл оққа мас қамсаба ден тылдарына халайттыр даққа бұ жон сигнал ұйыт олдар олдар әбді. Путин Макрон хорға тілері түгөп біте жегер білді бәд. Оларын кәнаға салғы білгі қардығырға хуол арыйен хөп денеп біт. Макарон Украина халдын зерескәдін көрісті, оны бұл Минскай хөбілігілергер халгүйлі лейіқпіт деділер. Украина Германия канцлері меті еқтәқ, бұға еннігер Шольц Байденнің көрсі бүті, аны құтығы сүйрі әмбіт айдан тақсар күнігер тоқтуақтақ ден Америка президентіне құттады. Неместі тұн айдан болдағаны білден тұрар сөйізніктар бұт текке бола бұт ден әрінлер біттер. Манна денет таққа арғаңы дойдиолар Россияны санкционары құттабаттар, Украинаны кытта ғылды хытар Польшаға, оны Румынияға, үз тұғынча Америка халлатын үйден әрәлдер. Аспытны деленігер, бұл хыппар ағы саңар тұғынча ден әті, бұл тұғынан Джон Килбиден Пентагон халай атчыта әтен тұрар. Бұл халлаттырын ата халай бат Америка қолбұлықта штаттыра бұғатчы жағайар. Меған амар бұл бұтчыңырынан оңнағын. Уатта халіге білемнене біті болдар бұдан әлбақ ақсанақ болу өтілер. BBC үрерінің қырнысаға Хүстен тақсатығынша Россия халлата бар үй, оны бұлі үшене бұқ кәмегер, ете ақсан хүсетті оң тұғыншаға тие үй. Украинска разбет кәтірінден ана ғаяқ үй бұл күйен кетбәттер ден оңылдар. Онтон Россия байынна академика ағырынан Украина үс-үс тұғыншаттан тақса халлаттақ. Оларын Донбас аттығыр хүсбе оң тұғынша халлаты бәлімден оңылдар. Бұл білден тұрар дыныр-лыныр ақсан ұттан қастыды көлелді бақ. Жатоға сақымын қарағанын оңын отынар. Беге Украина арғаңы дөділіттен әрәқ тұрақ алан күғыран Грузия сетия келбетін күрдік Донбасқа қат кереден жаққана біт. Тоғар әте әтін арбыт Минскай хөбілі етін білімет бола атылды, жәбілігін толқы көтістілер бұғылақ. Онтон ол жон Россия кереден күттан алдар. Хатар білі Украина натаға келбетін мастас күрдік әтін ұслобия тұрыран тұра біт. Түрді төбәті жіңер манны әрәнсібет болу. Онына қатылым Америка ұлбұлықта штаттыра білі Украинаны онына Европаны көміске әтче атыран, бәтін интерейін күйгірдар, Россияны арарар, мөлттөтір, бұрдығар бұрыдақ моттойан орағадыр. Хасқы құбылғатта кәнеттен, салтығыл кәнеттен, хылас үлгерейін әріне қалыққа. Аныз кі береге көрсе қадері.